Рахмат, көрермен. Бүгін бізде қонақта хейр-стилист Ақылбекова Нара Женіс қызы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Бірден есіңізден бастайықшы, Нара. Шын есіңіз бе, әлде псевдоним деп жатамыз? Негізі есімін Гүлнара. Просто өзім гүлін алып ұстап, Нара деп қойғанмын. Шылып адамдарға тесте жатталу үшін солай ыңғайлы болсын деп Нара деп қойдым. Демек, жеңіл болу үшін, оңай болу үшін және бір жағынан өзіңіздің псевдонимыңыз ретінде Нара деп. Керемет естіледі, бір шетелдің есімдері сияқты екен. Көбісі ойлап қалады, қазақсыз ба деп. Енді бірден өзіңіздің мамандығыңызға көшсек, хейр-стилист деп жатырмыз. Дәл осындай маман атануға не түрткі болды? Бұл мамандықты негізі, мен өзім арман дәрігер болу еді негізі. Дәрігер болу еді. Бірақ анам тоже өнер саласында дымбырадан сабақ берген. Шашын қатты өзін жасағанды жақсы көретін. Мен бала кезден өзім шаш жасағанды, бүйтіп куклаға кем тіккенді қатты жақсы көретін. Сөйтіп анам көрді да, сен осы стилист жағын болмаса нет, шаш жағын оқу алсайшы деп қызым деп айтады. Жоқ, мен оны оқымайым, ондай мамандық керек емес. Мен кәдімгідей сауатты болып, дәрігер болмаса мұғалімдікке жұмысқа тұрамын деп оқиым деп сөйтіп армандағанмын негізі. Бірақ үшінші курс программист мамандығына оқуына түстім. Ақыры өзім айтқанымды жасадым, ама айтқанымды жасаған жоқпын. Үшінші курс оқып жүрген программист мамандығын үшінші курс қызылорданың қызымын негізі. Үшінші курс оқып жүрген кезде мама айтты, өзіме ұнамады программист. Сонда да мен сондай өнер жағына кетіп қалдым да, шаш жасау, неғылу, жұмыста мысалға. Бөлек өзім шаштараздарда жұмыс істеп сөйтіп жүрдім да, қолымнан келмесе де не болмаса да істеп жүрдім. Сөйтіп мама айтты, сен тәжірибе жинап, мама айтты, сен оқып көрсеш, может, сен мамандығым болады шығар деп. Сосын үшінші курс оқып жүрген кезде мен қызылордада шаштараз мамандығына практика бойынша жұмысқа тұрдым. Солай-солай осы мамандық қазір істеп жатқанмын. Мамам түрткі болды негізі. Негізі айтады ғой, аналар өзінің баласын біледі дейді да, анау туылған кезде ана баласын өзі қарайды, анау не қолынан келеді деп. Негізі мен кеңес берерім, ата-анаға тыңдау керек негізі. Өткен баласын біледі. Қазір өкінбеймін. Осы мамандық таңдағанма өкінбеймін. Өткені қазіргі таңда мен 8 жыл осы салада жұмыс істеп жатқаныма. И анама көп-көп рахмет айтамын. Өткені шыны керек. Қазір көріп отырса, камераға қарап, екінші камераға қарап, алғысыңызды айтсаңыз болады. Мама, сізге көп-көп рахмет айтамын. Осы мамандыққа мені итермелегеніңізге көп-көп рахмет айтамын. Қазіргі таңда Аллаға шүкір жақсымын. Осы мамандықпен жақсы табыс тауып жатырмын. Енді шаш күтімі жайлы сұрамасақ, тағы болмайды. Өзіңіз келіп отырғаннан кейін жалпы шашты қалай күту керек? Енді біз үнемі прическа дейміз, шаш үлгілерін жасап жасағаннан кейін бізге міндетті түрде күтім қажет. Қандай бальзаммен, қандай шампуньмен қолданған дұрыс, немесе кезінде аналарымыз айтады ғой, шашымызда айранмен жуатынбыз деген сияқты. Бұның бәрі қаншалық? Ол кезінде. Кезінде болған. Қазіргі таңда мысалға шашты табиғи шаштырып алады. Мысалға сіздің шашыңыз табиғи ғой, боялмаған, натуральный шаш. Бұлдай шаштарды негізі қатты күтім қажет етпейді. Енді сіз күнделікті күнде шашыңызға бере саласыз, шашының утюжок жасаған кезде иісі шығады, не қалады. Басты жуған кезде күнделікті басты жуасыз, жуғаннан кейін обязательно артынша бальзам жасайсыз. Негізі бұндай шаштарға мен кеңес беремін, маска аптасына, табиғи шаштарға аптасына 3 аптада бір рет, болмаса 2 аптада бір рет жасап тұрған дұрыс маска. Баяғыда айран, сүт керек емес, ол шашты су құйғып жүреді. Бұрын енді ешқандай дамымаған ол кезде жасайтын еді. Қазір дамымағаннан кейін натуральный шаштарға арналған өзінің маскалары болады. Қазіргі барлығы дамыған, аптасына 3 рет маска жасап тұру керек, болмаса бас жуған кезде бальзамға 2-3 минут қана жағып қою керек. И жуған кезде қатты кетірмеу керек бальзамын. Бірақ бұрын кетірмесек шашымыз бір май сияқты. Ыстық суға жумау керек, қатты ыстық суға жумау керек. Ылғалдау, салқындау су бар ғой, сондайға жуу керек. Ал шаштың түсуін қалай тоқтатамыз? Шаштың түсуі іштің организмдерге, ішкі неге байланысты, құрылысқа байланысты. Мысалға адамда кальций жетіспеуі мүмкін. Көбісі қазіргі таңда өте көп сұрақ маған салонға келгенде айтады, шашым неге түсе береді, неге осылай деп айтады. Негізі адамның күніне шашы 50-100 тал түседі. Табиғи процесс. Айесі қатты түсіп жатса, онда ол арнайы мамандарға
барып, көрінген дұрыс болады. Өткен неге десеңізі, мен мысалға шашысайым, оны өзін арнайы системасын алып, уколын алып, қай жерде қалай кетті оның барлығы өзін мамандармен ақылдасқан дұрыс. Ол қазіргі таңда сосын көбісі айтады, шашым неге майланады деп айтады. Ол шашы мысалға сіздер дәптер, ручка ұстайсыздар, сумка ұстайсыздар, ол әрқайсысында бір таза емес нәрсе болады. Содан сразу шашыңызды былай ұстайсыздар. Қолда майланады қол. И содан тез шаш майланады негізі. Ал шашты қаншалықты жиі қысқартып отыру керек? Енді кейде айтып жатамыз ғой, ұштанып кетіпті шашым деп. Табиғи шаштарды 7 айда, 6 айда ұшын қиып тұрған дұрыс. Көбісі айтады, қыздар маған келеді, шашымды қисам қысқа болып қалады дейді. Негізі қиған сайын шаш әдемі өседі негізінде. Қиған сайын жақсы өседі шаш. Ал мен күнде шаштар осыға боялған шаштар болса, екі шайда қиып тұрған дұрыс. Жақсы өседі шаш. Жақсы өсуіне жақсы әсер етеді. Ол қимай, наоборот, оны екі жылда, үш жылда неғылса, ол наоборот шаш түсе бастайды и таралу қиын болады. Одан сайын жамылып кетеді. Одан да екі шайда қиып тұрған дұрыс. Керемет. Енді менде де бір сұрақ туындап тұр, рұқсат болса. Мен сіздердің әңгімелеріңізге бағандан бері сырттай бақпа, қатты араласпай тұрдым, енді ыңғайсыздап өзім шашым қысқа болғаннан кейін. Енді мен сіздің жалпы киім, кию стиліңізге соған байланысты бір сұрақ қойғым келіп отыр. Енді қазір оверсайз дейміз, жалпы кең киімдерді кию үлкен модаға, трендке айналды ғой. Көшеге шықсаңыз да, қай жерде көрсеңіз де, бір папасының, ағасының киім киіп алған сияқты кісілер көп шығып жүреді. Тренд ғой. Енді сіз сияқты деп айтсам да болады. Мына пиджак кімдікі дейсің? Мына пиджак кімдікі болды? Бұл кімнен алдыңыз? Папаңыздан ба, мамаңыздан ба, әлде әже атаңыздан қалып кеткен мұра ма деп соның бәрін сұрап айтсаңыз. Мамам қалдырып кеткен, осы эфирге шығатын кезде осы киіп шығасың деп, жақсы хэйрстайл десіп осыны киіп шығасың деп соны киіп алған. Жалпы Нара күнделікті өмірде де осылай стильді және де қанық түстерді кигенді жақсы көреді. Ашық түстерді жақсы көреді. Ашық түстерді, иә. Енді жаңа айтып өттіңіз ғой, түрлі маскаларды жасау керек деп, шашты қалыңдату үшін және тез өсіру үшін қандай күтім қажет? Шашты қалыңдату мысалға ол табиғатына байланысты. Мысалға сіздің папаңыздың шашы бері болса, қызына дариды ғой. Ұлына дариды деген сияқты. Ол папаңыз, мамаңыз шашы жұқа болса, оған дариды деген сияқты. Ал егерде ол шашы қалың болып түссе, ол айтып отырмын, арнайы өзінің мамандарына барып сұрау керек. Ішкі құрылысынан болмаса, кальций жетіспегеннен, адам ауырады қазір, енді вирустың уақыты болғаннан кейін көбісі шашы түседі, тісі түсіп жатады. Соған байланысты ол бізден емес, арнайы мамандарынан сұхбат, кеңес алған дұрыс негізі. Өткен қазіргі таңда өте қиын, тырнақ түсіп қалып жатады. Ол ішкі организмге байланысты. Ал если шаштың жұқа болып, салонға келіп тұрса, мен шашымды қалың қылып, объемный болып көрсетуге қиып бересіз ба десе, біз қиып береміз. Қазіргі таңда трендте 2022 жылы каскад стрижка модада. Бірақ уақытша, иә? Ол уақытша. Және ол күнделікті дәл сондай укладканы қажет етеді. Күнделікті укладка жасап жүру керек. Менде былай болып тұр да, енді сіздер жақсы әңгімелесіп жатырсыздар, жақсы сұхбат болып жатыр енді. Бөле бергеніме кешірім сұраймын енді. Асылзат бір тағы да жігіт стилистерді ма шақыру керек сияқты. Мен өйткені мен сақал өсіре алмай жүрмін де. Сіздер шаш туралы айтып жатырсыздар ғой. Жақсы, алдағы уақытта бәлкім шақырып көрерміз. Сақал туралы бір осыны айтып қояйық, иә. Жақсы, Нара ханым, айтыңызшы, сұлулық, сұлу адам сіз үшін қандай адам? Сұлу адам мен үшін ішкі жан дүниесі таза, денсаулығы бар адам деп білемін. И қазіргі таңда ота жасауға қарсымын деп білемін. Оны қарсымын өз басым, иә, классикалық. Табиғи, қазіргі таңда шаш даже айтып жатса, шаш трендте табиғи түстер, табиғи стрижкалар, каскад, лесенка болмаса, шашты жалғау не трендте емес. Бет күтімінде де тоже қазіргі таңда азайып жатыр бізде. Бұрын қабақты, ерінді бәрін жасап алатын, мұрынды, ондай нәрсені жасамауға кеңес беремін негізі. Если қатты болып жатса, жасаған дұрыс деп ойлаймын. Табиғи сұлулыққа не жетсін негізі, иә. Жақсы. Нара ханым, көп көп рахмет студиямыздың төріне келгеніңізге. Сізге де рахмет. Экранның ар жағында отырған көрермендерде керек кеңес алды деген ойдамыз. Ең бастысы еңбегіңіз жемісті болсын, табысты болсын дейміз.